Әлемді дүр сілкіндірген Европа мен Африканы тізе бүктіріп, император атағын алған Наполеон Бонапарт 1812 жылы 600 мың әскерімен Ресейге соғыс ашты. 1812 жылы 7 қыркүйекте болған Бородино шайқасында 100 мыңға жуық адам қаза болды. 14 сағатқа созылған қанды шайқастан кейін Мәскеуді қорғай алмайтынына түсінген Кутузов Мәскеуді тастап кетті. 34 күн Ресейдің жүрегі Мәскеу қаласы француздардың қолына көшті. Есі шыққан Ресей патшасы Александр I өз үндеуін тастап, қазақ хандарынан көмек сұрады. Орыстың басқыншылық саясатына қарамастан қолдау көрсетіп, достық пен ынтымаққа келіп, өз жерлерін қайтару жағдайын жасау мақсатында қазақ хандығы тұсынан әскери көмек көрсетілді. Ұлы жүзден 50 мың, орта жүзден 12 мың, кіші жүзден 30 мың атты әскер жабдықталды. Жалпы 92 мың қазақ сарбаздары орыс-француз соғысына қатысты. Башқұрттан 10 мың атты әскер қосылған еді. Бірақ орыс жазбаларында қазақ атауы мүлде жоқ. Олар Башқұрт полкі, Тептер полкі, Орынбор полктері деп аталып кетті. Орыстардың өздері оларды ерлігіне таңырқап, жабайы кавалерия деп атады. Глинканың айтуынша Ресейді қорғауға тек орыстар емес, тілі де, діні де, әдет ғұрпы да, тұрмысы да бөтен азиялық халықтар қатысып, жанқия шайқасты деген. Мәскеу Смоленск түбінде қазақ атты әскері абылайлап, француз зеңбіректеріне қарамастан қардың боранын, жердің топырағын шығарып, француздарға лап етіп найзағайдай шүйірілгенде қарсыластардың сағын сындырып қаша бастады. Француз генералы орталыққа жазған жолдамасында былай делінген: бұлар орыстар емес, нағыз кентаврлардың өзі. Аттарының қанаты бар сияқты өте жүйрік, ат үстінде садақтар мен жебелерін жіберіп, нысанаға дәл тигізіп, қоян қолтық шайқасқа кіргенде, қылышпен ат үстінде ойнағанда адам көргісіз жағдайға тап бердік. Нағыз жабайы кавалерия. Қарсыласуға мұрша бермей, тұтқиылдан бүркіттей қадалғанда соғыс өнеріне әбден шыныққан гвардия екеніне күмәніміз жетті. Орыстардың оларды әдейі резервта ұстаған баскесерлер деп ойлаймын деп рапортында жазады. Смоленск түбінде жеңіліске ұшыраған француздар үлкен соққыға ұшырағанда Кутузов әскерінің рухы көтеріліп, полктар қайта құрылып, жабдықталып, шешуші ұрыстарға алғы шептерге осы Тептер, Орынбор, Башқұрт полктарының қазақтарын қойды. Қазақтар туралы француз архивтерінде деректер көп сақталып, және суретшілердің картиналары да аз емес. Өкінішке орай осы шайқастарға қатысып, Наполеон империясын талқандап, Парижге жеңіспен кірген қазақ батырларының тек 11-нің аты ғана белгілі. Атап айтсақ, Майлыбайұлы, Қарынбай Зындағұлұлы, Боранбай Шуашбайұлы, Мұрат Құлшоранұлы, Сағит Хамитұлы, Ақсан Әубәкірұлы, Орынбай Жанжігітұлы, Аман Байбатырұлы, Жақып Беляков, Мұхаммед Абдрахманұлы, Еріш Азаматұлы, бұлар ерліктер үшін әскери шенмен және ордендермен марапатталғандар. Осы қанды шайқаста үлкен империяны талқандаған қазақ батырларының ерлігі сақталды ма екен? Ватерлоо шайқасының 180 жылдығы мерекесін 1995 жылы өткізген француздар Қазақстанды арнайы шақырып, қошеметтеп, талай дүние француз архивтерінде сақталғанын айтып, апарылған киіз үйлерді бас штабқа қойдырған екен. Қазақ кавалериясын олардың ерліктерін дәріптеген француздар қошеметіне таңғалуға болады. Осы мерекеге Қазақстаннан жеткізілген 6 зеңбірек, 8 киіз үй, 30 ат үлкен сый мен құрметке ие болды. Сонымен тарихтың қилы беттері Европа архивтерінде жатыр. Шындықта сорпа бетіне шығуда. Бабаларымыздың қаны мен тері, ерліктері мен мүрделері бүкіл әлемнің түпкірінде жатыр. Біз кім екенімізді білейік ағайын. Батыр, дана бабаларымыздан өнеге алайық. Заман өзгерсе де тектілігіміз бен гендік негізіміз қанымызда. Ел үшін, қазақ үшін қалқан болатын ер азамат болайық. Бөлінгенді бөрі жейт дегенде 100-ге руға бөлінуді тоқтатайық. Ол жауларымызға ыңғайлы. Бір жұдырыққа жұмылған қазақ болайық. Қазақ атауының мәртебесін жоғары ұстаңыз. Бұл бабалар жолы, бабалар өсиеті, бабалар аманаты. Білгенге маржан.